Ақбоз аттар мен ақ атан хикаясы. Екінші бөлім. Ей қабанбай, қабанбай, күркіреме қабандай. Қол тоқпақтай бөгенбай, сенің еді бапаңдай. Ханнан кетті бір қате, қойсаңшы енді қабынбай. Қабанбай болсаң мен көрген, тікірейтіп мұртыңды өтерсің хан қараға табынбай. Алдыңда ағаң бөгенбай, артыңда інің наурызбай. Қанды көйлек қадірлесің болған соң, әділет күттің ауғызбай. Алдыңда аға, артта іні, тасыпта тұрсың бұл күні. Ей қабанбай, қабанбай, бүлінбе сен, бүлінбе. Бүлінгенің жөн емес, жеңіске жеткен күніңде. Ыза ашу бар үніңде, қабағың қатал түріңде. Қабағын көтер, көзіңді аш. Арамызға бөлектей, құрт кірмесін қарабас. 90-да ағаң кеп отыр, ермейсің бе енді де, болмасаң егер қаратас. Ей қабанбай, інімсің, інімде болсаң ірімсің, тілімді егер алмасаң, жалқаяқ онда іріңсің. Әрі деп келдім бірлікке, келмесең егер екемге, көрмеймін сені тірлікте. Ей қабанбай, қабанбай, күркіреме қабандай. Қол тоқпақтай бөгенбай, сенің еті бабаңдай. Жасанған жауы шыдамас, бөгенбай тұрса табандай. Қалың жау оған көрінер, егіннен қалған сабандай. Бөгенбай атқа мінгенде, неғып қалдың терсініп, көп мінілген шабандай. Алдыңда бөгенбай ер болмаса, артыңда інің наурызбай болмаса, солармен ортаң толмаса, жауыңды үштеп шолмаса, көрер едім көтіңді. Бұл екеуі болмаса, жау түсірер өтіңді. Ей қабанбай, қабанбай, 90-ға келген бұқарды, толқытпа енді толқытпа, қабағыңды аш қорқытпа. Қаракерей қабанбай, қанжығалы бөгенбай, шапырашты наурызбай. Сен үшеуің ошақтың үш бұты. Сен үшеуің тұрғанда, жаудыңда кетер күш құты. Бірлікті қалап тепсіндің, ақылыңнан айналдым. Бұзылмасын бірлік деп, қартайған ағаң қиналдым. Екін артым бірлігің, бірлігіңе иландым. Ей қабанбай арыстан, жауыңды ізден алыстан. Бірлік жоқта не болар көрдің ғой кеше қалыстан. Әмір санада башы, жер жарғанды дабысы. Өздері ала болды да, сәтсіз болды шабысы. Шығынға кетті табысы. Шығынға кетті дабысы. Алы болып өздері кетті ауыздағысы. Енді міне келіп жүр қазақты бауыздағысы. Ей қабанбай қолыным, шекемдегі тұлымым, омыртқамдағы жұлыным. Ала болсақ өзіміз, жалармыз қалмақ жолынын. Бастырмаққа ұмдылар сүйретіп бізге тұлыбын. Қазақ қалай ел болар сыйламаса ұлығын. Алалық көрсе бізден жау, салар қармақ құрығын. Одандағы қазақ боп, құрталық қалмақ ұрығын. Арманым бірлік, арманым, арманым үшін қармандым. Келгенім үшін сендерге деймеймін бүгін арландым. Бұл үйрек, бұл үйректей болыңыз. Судан суға шүйгеймен, көлден көлге қоныңыз. Бай ұғылы шоралар, шоқпарлы батыр содырлар бас қосыпты десін де, маң-маң басып жүріңіз, байсалды жерге түсіңіз. Айнал алмай ат өлсін, жат бойынан түңілсін. Бәріңіз бір анадан туғандай болыңыз. Бұқар аға қабанбайды еліктірген соң, енді бөгенбайды қолға алады. Оған да қатты бастап, жай бағыстап аяқтайды. Ей бөгенбай, бөгенбай, қанжығалы бөгенбай, көтермесең сөзімді сетінетіп сөгенбай. Еңкерістен жау келсе сыртыма киер көбемай. Бейқұтшылық кезінде ел аман ба дейтұғын шығып қарар төбемай. Қазаққа керек ер едің, ақылың түспес жерлерге болмайтын бір кередің. Тем үшін, аңсыңқар құс жем үшін. Ашулы батыр деген соң бір ашуын берер деп келдім дағы сен үшін. Не қылам жұрттың кенішін, нараду тап келсім. Тем үшін, соның бәрі ел үшін. Ақылды батыр ақ едің, кетті ме әлде бар күшің. Балалық көрдің балғынды, жігіттік көрдің алқынды. Бөгенбай батыр атандың, сақал қаптап бетіңді, тұта салғанда алқымды.
Аштықты да көрдің сен, тоқтықты да көрдің сен. Жақ ашпаған күндерге бұралып жүріп көндің сен. Мақтаншақ байға кінжіндің, жауыңа найза кезендің. Ей Бөгенбай, Бөгенбай, шешең сенің баяуды, кісі еді аяулы. Сусындатпай жібермес жалғыз жарым жаяуды. Ей Бөгенбай, Бөгенбай, әкең сенің ақша еді, емес еді ақшалы. Ақша ақыннан баталып, бұл бұқарын қақсады. 90 тұсау салған соң, енді мың боп бір басу аяғынан ақсады. Жаныңа келдім ақсаңдап, жүргенім жоқ қақшаңдап. Айтуға басу мен келдім сақалыммен сапсаңдап. Ақсаңдап келсем алдыңа сөз айтасың шапшаңдап. Неге сен сонша секірдің, бір қылқұйрыққа бола екеуің осыншама көпірдің. Шабамын дейсің шатынап, мен қайғырам жатып ап. Ханды бұдан жақсырып, қайдан берем сатып ап. Ханда да болар бір қате, қарада болар мың қате. Шалағай туған ініңнің қадіріне жүр жете. Ей Бөгенбай, Бөгенбай, сен соншама неге Абылайға мұздадың? Ашы сөзіңді тұздадың. Бір ағат болды ханыңнан, татқан едің ғой тұз дәмін. Жалғыз батыр мен деме, басқаны өзіңнен кем деме. Ақсақтама асқынба, ансап берсін пендеге. Уа сен қанжығалы Бөгенбай, тақымы кеппес ор едің. Түн қатып және түс қашып, қараңғы қапас жүредің. Қабанбайдан бұрын найзаңды қай жерде жауға тіредің. Оның да жөн боларды, сен аға інімен іредің, асқақтама оншама. Әйтпесе сен көп батырдың бір едің. Сен сахарсың, ашулансаң қахарсың. Қу бастайтын сахарсың, сабаңа түс Бөгенбай, әйтпесе бір пәлеге тақарсың. Абылай отыр жабырқап, сабыр батыр сабыр тап. Айтса бұқыр сөз сүрлеп, ханға керек бір көмек. Сен ашулы тұрғанда екініңде демек. Бұдан кейін бұқар жырау сөздің бетін Наурызбайға бұрды. Ей Наурызбай, Наурызбай, шапырашты Наурызбай, асыл едің асылдың, жасылы едің жасылдың. Ей Наурызбай, Наурызбай, жауға киер беренім, миуа ағашта берегім. Еңкерістен жау келсе бетіме ұстар керегім. Ағайын қызыл сөз айтса, өсекке тоспас құлағын, түк естімес кереңім. Арандай ашып аузын, серен келсе сестеніп, аттана шабар керенім. Өліспей тірі беріспес, артықша туған еренім. Жау қыспаққа алғанда, қазақты қанға малғанда, өткел бермес тереңім. Майданның қанды өтінде, жасанған жау бетінде, сен алғай көремін. Ұлы дүбір бәйгеде жаныға ат қосқанда, алдында көрем сөренің. Сендер қисық сөйлесең, 90-ға келген басыммен қисыққа қалай көнемін. Көтер алмай қалыпсың, бір ағатын төренің. Қарада болар мың ағат, ханда да болар бір ағат. Табыңда сірә бір тағат. Шырымын алшы көзіңнің, бары жайыл болады, арай-арай тапсабат. Ей Наурызбай, Наурызбай, темішін, ақсұңқар құс жемішін, оны білмес мен бедім. Өкпелеген көтенге қойшыдай қыңыр қалатын, қабақшытар сен бедің. Бұлттай болып жауам деп, тілімді алар науан деп, өздемімді демдедім. Жалғыз батыр сен емес, тыңдағаңнан бір кеңес. Бөрідей арлан Бөгенбай, қаһары қатты Қабанбай, сөзіңді сөйлеп екеуі, күркірейді қабандай. Сөзіңді біреу сөйлесе сөйлеген жаманбай, сен үшін отқа күмедім, хан қаршына түнедім. Таласып ханмен қайталас кешке дейін күнедім. Суық атты Қабанбай, бөрідей жылдан Бөгенбай екі ағаң болмаса, оларсыз сен кім едің? Екеуі бірдей сабылып, ханның отын сабалап, сен үшін болып қаратер, қапалап отыр қапалап. Сен үшін жан берем деп, сен үшін жан алам деп, ұран сап отыр бабалап. Ей Наурызбай, балғыным, жайылсам соны шалғыным. Теңгерер уақытың болды ғой, көз жүгіртіп бәріне артқы менен алғының. Хан да адам баласы, сөзі оның түйе күш, қадыс емес жарғының. Айтар саған тәкбірім, ақылға салшы барлығын. Ей Наурызбай, Наурызбай, бір сөзіңді айт деймін, райыңнан қайт деймін. Ей Қабанбай, Қабанбай, қой ашуды қабынбай. Ей Бөгенбай, Бөгенбай, сен алмасаң тілімді, сөзімді жерге көменбай. Ей Наурызбай, Наурызбай, тарт тізгінің дау қызбай. Қойды екі ағаңа, қараспанды жауғызбай.
Қаракерей Қабанбай, Қанжығалы Бөгенбай, Шапырашты Наурызбай, бүлдірмеңдер ел үшін болғанда жаңа сауымыздай. Ханда да бар қателік, айтпай оны не етелік, ішкі дауды қойыңдар, жау түбіне жетелік. Қаракерей Қабанбай, Қанжығалы Бөгенбай, Шапырашты Наурызбай, үшеуіңде құт береке, қазақтың бүркіт түлегі, жауға салса жарағы, күреске салса білегі. Ала болсақ өзіміз, қалмақ сонда біледі. Білдіріп бәрін толдырғып, ыржалаңдап күледі. Сақта қазақ бірлігін, 90-ға келген қарт бұқар, осы соңғы тілегі. Бұқар жырау сөзінен кейін әммесі орнына келді. Батырлар сабасына түсті. Хан қатесін түзеді. Қазақтың үш арсланы бұдан кейін үнемі Абылайдың төңірегінен табылды. Бұл өлеңдер Бұқар ағадан жазып алған ең соңғы өлеңім. Бұдан бұрын 2 китап етіп, 2 мәрте өлеңдерін хатқа түсіріп бергенмін. Сондықтан басқа өлеңдерін беруді артық санадым. Өйткені ол менің китабыма сыймасқа керек. Бұқар аға асқан шежіре, оның арғынның 73 атасына дейін айтқан шежіресін де көшіріп бердім. Оны ұрпағы жаттап, жадына сақтап өсер деген дәмелімін. Бұқар жырау сияқты адам бүгінде біздің тұстарымыз арасында сирек. Ақтанберді жыраудан зор мұра кездестірмедім. 1776 жылы жазылған. Шапырашты Қазыбек Бек Тауасар ұлының Тұп-тұйқияннан өзіме шейін атты кітабынан.